Сәлеметсіздер ме балалар? Сабақ алдындағы көңіл-күй. Сабақта бір-бірімізді сыйлаймыз, тыңдаймыз, уақытты үнемдейміз, нақты дәл жауап береміз. Сабақта өзіміздің шапшаңдығымызды, тапқырлығымызды көрсетеміз. Сабаққа белсене қатысып, жақсы баға аламыз. Моншақтар, сөздерді оқы, қанша сөз таптың? Бос орындарға жаз. Мына жерде тұрған моншақтарда тізіліп тұрған әріптерден, бірнеше әріптерден сөз құрау керек. Арпа, арна, пана, ана, науа, ауа. Осы жерде бізге таныс емес әріп бар. Қандай әріп бізге таныс емес? П әрпі. Олай болса бүгінгі сабағымыз П, дыбысы және әрпі. Балалар, суретке назар аударыңыздар. Аулада Оспан мен Пернебек футбол ойнады. Ойын өте қызықты болды. Пернебек гол соқты. Доп сөзінде П әрпі сөздің соңында кездесіп тұр. Көрейікші балалар. П, дауыссыз дыбыс. Яғни ол кедергіге ұшырап айтылады екен. П әрпін санағыштардан жасап көр. Әліппе пәні 1-ші сынып 66-шы сабақ. Сабақтың тақырыбы П дыбысы және әрпі. Мәтіннен сөйлемді, сөйлемнен сөзді, сөзден буынды, буыннан дыбысты бөледі. Жаңа үйренген дыбысты анықтайды. Дыбыс пен әріпті таниды, оларды бір-бірінен ажыратады. Оқу түрлерін қолданады. Түсініп оқиды, дыбыстарды дұрыс дыбыстайды. Оның мағынасын ажыратушы қызметін түсінеді. Көркем жазу талаптарына сай жазу жолы аралығын, жолдың жоғарғы және төменгі сызықтарын сақтап, әріптердің өзара байланыс элементтерін жазады. Оқулықпен жұмыс. Доп, топ, сап, қап, апа, арпа, аспан, ақпан. Доп ойнау. Мектепте спорт алаңы бар. Сабақтан соң доп ойнадық. Оспан шабуылшы, Талап қақпашы болды. Мен допты қақпаға дәлдеп соқтым. Доп ойнау мәтіні берілген екен. Бұл мәтін неше сөйлемнен тұрады? Бұл мәтін 4 сөйлемнен тұрады екен. Осы мәтінді оққаннан кейін балалар түсінгендерін айтасыздар. Буыннан сөз құра. Аспан, дәптер, арпа, ақпан. Сергіту сәті. 2 қолмен балалар жұмыс жүргізесіздер. Бұл жерде жоғарғы жағында көрініп тұр қандай жұмыс жүргізу керек екендігін. Яғни көк дөңгелек кездессе, біз қолымызды ашамыз. Дөңгелек кездессе, окей. Сары дөңгелек кездессе, керемет. Жасыл дөңгелек кездессе, жұдырығымызды жұмамыз. Сол бойынша балалар 2 қолмен жұмыс жасап шығатын боласыздар. Сөз тану. Жаңылтпашты жаттап ал. Топ бала, доп ойнайды топтала. Дәптермен жұмыс. Дәптерге П әрпін салып шығамыз. Жазу элементтерінің үстін бастырасыздар. П-ның бас әрпін және кіші әрпін бастырып жазасыздар. Одан кейін апа, арпа, әріп, кітап, аспан, доп деген сөздерді жазып, сол жолдарды толтырып шығасыздар. Кері байланыс. Бағдаршам әдісі. Қызыл түс мүлдем түсінбедім, сары түс орташа түсіндім, жасыл түс барлығы түсінікті болды. Міне балалар, бүгінгі сабақ сіздерге ұнаса, бастауыш сабақтар арнасына жазылуды ұмытпаңыздар. Балалар, сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Зейіндерің ашылсын. Сау болыңдар балалар.